Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Қазақ тіл сабағы 3-ші сынып. Күнделікті сабақтарды үзбей жіберіп алмас үшін каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Бүгінгі 121-ші сабақта мәтін және сөйлем деген тақырыпты әрі қарай жалғастырамыз. 9-шы жаттығуда мәтін берілген, мәтінді оқимыз. Наурыз жыл басы. Бұл кезде күн ұзарады. Қыста жоғары көтеріле алмай төменде болатын күн енді өрмелеп төбеге шығады. Осынау шуақты әрі батпай ұзақ тұратын көктем күнін қазақтар қадірлеп, ұзын сары деп еркелете атаған. Оның мағынасы терең. Ұлыстың ұлы күні деген сөз. Бұл күнді тойлау халқымыздың ежелгі салты. Бұл мәтін жыл 12 ай кітабынан алынған. Енді оқушылар осы мәтінге қатысты тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші тапсырма мәтін мазмұны бойынша сұрақ қойып, оған жауап бер дейді. Бірінші сұрақты күн қашан ұзарады деген сұрақ қоюға болады. Оның жауабы жылдың басы наурыз айында ұзарады. Келесі сұрақ, көктемде күн не істейді? Көктемде күн өрмелеп төбеге шығады. Келесі тапсырма мәтінде ұзын сары сөзі нені білдіреді? Жауабын жаз дейді. Ұзын сары сөзі ұлыстың ұлы күні деген сөзді білдіреді. Келесі тапсырма мәтінге ат қой. Мәтіннің атын ұлыстың ұлы күні деп қоюға болады. Келесі, наурыздың жыл басы болу себебі неде деп ойлайсың? Өйткені наурыз келгенде күн мен түн теңеліп, табиғат жанданады. Күн жылынып, жан-жануарлар төлдейді, сондықтан да жылдың басы деп атайды. Келесі сұрақ, сендер бұл мерекені қалай тойлайсыңдар? Біз бұл мерекені отбасымызбен бірге тойлаймыз. Себебі барлығы да наурыз мерекесінде қазақша киініп, наурыз көже жасалынып, барлығы да осы мерекені тойлайды. Келесі тапсырма 10-шы жаттығуда сөйлемдердің тиісті тыныс белгілерін қойып жаз. Алдымен сөйлемді оқып шығамыз. Наурыз жыл басы, бұл кезде күн ұзарады, түн қысқарады. Наурыз ұлттық дәстүрімізді дәріптейтін мейрамымыз. Яғни тыныс белгілері қойылмаған, дұрыс нұсқасы мынадай. Бас әріппен наурыз, сызықша, жыл басы, нүкте. Бас әріппен бұл кезде күн ұзарады, үтір, түн қысқарады, нүкте. Бас әріппен наурыз, сызықша, ұлттық дәстүрімізді дәріптейтін мейрамымыз. Яғни оқушылар төменде берілген осы нұсқасы дұрыс. Осы дұрыс нұсқасын дәптерімізге әдемілеп жазып аламыз. Енді мәтіндегі жайылма сөйлемдерді жалаң сөйлемдерге айналдырып жаз. Сызықшаның қойылу себебін түсіндір дейді. Яғни бірінші оқыған мәтініміз жайылма сөйлемдерден құралған. Себебі онда бастауыш та, баяндауыш та, яғни тұрлаулы мүшелер мен тұрлаусыз мүшелер де бар. Ал жалаң сөйлемдер дегеніміз тек қана бастауыш пен баяндауыштан тұратын сөйлемдер. Ол мына нұсқада болады. Наурыз, сызықша, жыл басы. Күн ұзарады, үтір, түн қысқарады. Наурыз ұлттық мейрамымыз. Яғни осы нұсқасы жалаң сөйлемдерден құралған. Енді сызықшаның қойылу себебін түсіндір дейді. Сызықшаның қойылу себебі бастауышта, баяндауышта зат есім сөз таптарынан болғанда бастауыштан кейін сызықша қойылады. Яғни наурыз деген зат есімге, жыл басы дегенде зат есімге жатады. Сондықтан да наурыз сөзінен кейін, яғни бастауыштан кейін сызықша қойылып, жыл басы деген баяндауышты білдіреді. Келесі 11-ші жаттығуда сөйлемдер берілген, сөйлемдерді сөйлем мүшелеріне талда дейді. Наурыз тойының мақсаты халыққа тоқшылық, молшылық тілеу. Сол үшін қазан-қазан наурыз көже жасайды. Енді оқушылар осы сөйлемді сөйлем мүшелеріне талдаймыз. Не істейді? Тілеу. Не тілеу? Мақсаты тілеу. Ненің мақсаты тілеу? Наурыз тойының мақсаты тілеу. Наурыз тойының мақсаты кімге тілеу? Халыққа тілеу. Яғни бұл жерде тілеу дегеніміз баяндауыш қызметінде, мақсаты бастауыш қызметінде, наурыз тойының деген анықтауыш қызметінде, халыққа тоқшылық, молшылық деген толықтауыш қызметінде тұр. Келесі сөйлем, сол үшін қазан-қазан наурыз көже жасайды. Не істейді? Жасайды. Не жасайды? Наурыз көже жасайды. Яғни наурыз көже бастауыш, жасайды, баяндауыш сөйлем мүшесіне жатады. Қандай наурыз көже жасайды? Қазан-қазан. Яғни қазан-қазан дегеніміз ол анықтауыш қызметінде тұр. Не үшін? Сол үшін. Сол үшін дегеніміз пысықтауыш қызметінде тұр. Мінекей оқушылар осылай сөйлем мүшелеріне талдап шығамыз. Енді төмендегі кестені наурыз көже құрамына енетін дән атауларымен толықтыр дейді. Наурыз көжені жасау үшін оған 7 дәм кіреді. Оған бидай, тары, жүгері, қазы, құрт, тұз және сүт кіреді. Келесі шығармашылық үзіліс 12-ші жаттығу. Суреттегі зат атауларының алғашқы әріпін тор көзге жаз. Қандай сөз шықты? Ол туралы өз ойыңды айт дейді. Бірінші берілген нанның суреті, екінші уықтың суреті, үшіншісі
ыдыстың суреті, төртінші алманың суреті, радионың суреті және зырылдауықтың суреті берілген. Яғни осы сөздерді бас әріптерін берілген ұяшықтарға орналастыру арқылы бізде наурыз деген сөз шықты. Ол туралы өз ойында айтты. Наурыз деген ол қазақтың ұлттық мерекесі. Наурызда наурыз көже жасалынады және ол жылдың басы болып есептелінеді. Наурызда жан-жануарлар, малдар төлдейді, айналаның барлығы жасыл желекке айналады. Енді астындағы тапсырмаға назар аударайық. Тор көздегі сөзбен сөйлем құрастыр. Құрастырған сөйлеміңді сөйлем мүшелеріне талда. Әжем наурыз мерекесінде наурыз көже жасайды. Не істейді? Жасайды, яғни бұл баяндауыш, астын екі сызықпен сызамыз. Келесі кім жасайды? Әжем жасайды. Әжем деген бастауышқа жатады, астын бір сызықпен сызамыз. Әжем не жасайды? Наурыз көже жасайды. Наурыз көже деген бастауышқа жатады, оны астын бір сызықпен сызамыз. Әжем қашан жасайды? Наурыз мерекесінде жасайды. Яғни наурыз мерекесінде деген пысықтауыш, оны осы белгімен сызып шығамыз. Бүгінге осымен сабағымыз аяқталды. Егер де сабақ ұнаған болса, каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар.